Ал қыздар, енді көрпенің ішін жасауға көшейік. Ішіне бөз мата, сәтен мата, хабы мата пайдалана бересіздер. Және де біздің шай көрпешемізден үлкен болу керек размері. Сөйтіп, бір шетін ашық қалдырып, үш шетін бірдей етіп тігіп аламыз бір тігіспен. Өздеріңізге қандай мата ыңғайлы, сол матаны пайдалана бересіздер. Қазіргі менің қолымдағы мата ол сәтен матасы. Енді мақта болса мақта, синтепон болса синтепон қоюларыңызға болады. Сырт жаңағы матамызға көлемдеп, 4 қабат етіп, синтепонды қиып дайындап алдым. Енді қазір ішіне салайық. Бұл үлкен көрпеше болмағандықтан жай ашып, аузын ашып сала салуға болады. Онда ешқандай қиыншылығы жоқ. Үлкен көрпелерде мақтаны ішіне орнату, синтепонды ішіне орнату ол бөлек әдіс болып табылады. Мінекей ішіне тегістеді синтепонымызды жол қоймайтындай. Енді мына екі соңғы бөлігін тігіп шығамыз. Қолмен тіксеңіздер қолмен, болмаса тігін машинамен тіксеңіздер болады. Мінекей біз тігіп алдық. Енді қалай қабу керек, соны көрсетемін. Инем 10 сантиметрлік ине, және де жібіміз 10-дық размері, жаңағы размері 10-шы размер, 8-шы размерлік. Ең қалыңдығы бойынша осы ине жіптерді пайдалана бересіздер. Тіпті болмаса 40-шы жіпті бірнеше қабатта болсаңыздар болады. Енді өздеріңізге ұнаған узорды осы қабу арқылы түсіруге болады. Енді қабуды қазір көрсетейін, бірақ схема түрінде де қазір тағы видео ретінде көрсетемін сызып. Енді арақашықтығын өздеріңіз білесіздер. Қалаған уақыт арақашықтықта мысалға мендегі арақашықтық қазір 7 сантиметр болып тұр. Астына жіпті өткізгеннен кейін жібіңіз астында қатты көрініп қалмауы керек. Бір 3-5 миллиметр көрінсе болды. Қалған жіпті барлығын көрпенің ішінде қалу керек. Яғни инені қиғаштап кіргізесіз, тіке кіргізбейсіз. Қиғаштаған уақытыңызда арт жағынан да жаңағындай инені жібін кішкене ғана бөлігін қалдыра отырып, осылай қиғаштап тіксеңіз, жіптеріңіз көрінбейді. Осылай тартып отырасыздар, тартып тігесіздер. Енді каждый раз нені
көрпеңіздің ішін төңкере бермеңіздер. Ең бастысы қолдарыңызға білініп жаңағыдай жіпті қайерден, ине қайерден шығып жатыр, соның барлығын осы қолдарыңызбен сезу арқылы жұмыс жасағандарыңыз жақсы. Сонда мақта синтепондарыңыз ешқандай қозғалып кетпейді. Біз не үшін мысалға немізді ішкі көрпешенің көлемін сыртынан үлкенірек алдық? Себебінде қабыған кезде бұлар кішірейеді, көлемі кішірейеді. Сол себепті мейлінше үлкендеп алғандарыңыз жақсы. Ал егерде сіздер сыртқы размермен бірдей, мысалға 70-70 етіп алып қоятын болсаңыздар, онда кейін кигізетін кезіңіздерде ішінде бос болып қалады, кішірек болып қалады. Сол себепті міндетті түрде үлкенірек алғандарыңыз жақсы. Мінекей біз қабып болдық. Енді көрпешемізді кигізейік. Мінекей сондай әдемі, барлығы керемет болды. Сапасынан да мысалға ешқандай ұялмайсыздар. Тапсырыс жасаған кезде де ең маңыздысы сапа ол. Сіздердің жұмыстарыңыз, тіккен тігістеріңіздің барлығы әдемі, тақтай